Құрметті достар, бүгін кеше мына әлеуметтік желілерде біраз ақпарат тарап жатыр. Мынау қыркүйекте Ресей Федерациясы Қазақстанға шабуыл жасайды деген. Біз сол әлгі тамыз айының аяғына дейін Украинаны жеңеміз, сосын Қазақстанға көшеміз. Бұл жалған ақпарат. Сенбеңіздер. Ешқандай шабуыл болмайды Ресей Федерациясының тарапынан. Мен сіздерге айтайын, бүгінгі таңде өкінішке орай мынау ресейлік пропагандалар үшін Ресей таяқ жеп жатыр Украинада. Блицкригтары 3 күнде Киевті, бір жұмада Украинаны басып аламыз деген бүкіл жоспарлары жоққа шықты. Қайсар Украина халқының кесірінен емес, қайсар Украин халқының батылдығының арқасында. Сондықтан ешқандай қауіп жоқ, ешқандай қыркүйекте Ресей Федерациясы қазақтарға шабуыл жасамайды. Ең бірінші сол менің бүгінгі эфирға шығып жатқан нәрсем міне осыған байланысты. Жалпы мен сіздерге түсіндіріп берейін. Міне Украина әрине Ресеймен салыстырғанда 10 есе мүмкін қару-жарақтары аз. Халқы да 3 есе аз. Бірақ та украиндықтар бүгін өзінің туған жерін қорғап жатыр. Міне сондықтан Путиннің жоспарлары 3 күнде Киевті басып аламын деген жоққа шықты. Міне 5 айдың ішінде олар бір ғана облыс орталығын кішігірім, тағы бір 2 кішігірім қаланы басып алды. Бірақ та Украинаның артында тек қана өздерінің сарбаздары ғана емес, бүкіл әлем, бүкіл демократиялық әлем. Соның ішінде міне ең үлкен әрі мемлекеттер. Америка құрама штаттары, Ұлыбритания. Білесіздер, мамыр айының 9-ы жеңіс күні Джо Байден ленд-лиз туралы заңға қол қойды. Ленд-лиз деген немене? Мен сіздерге түсіндіріп айтып берейін. Кезінде мына ұлы отан соғысын тек қана Ресей, тек қана Совет үкіметі жеңді деген жалған ақпараттар еді. Ол дұрыс емес. Мен сіздерге түсіндіріп берейін. 41 жылы сол кездегі ақш президенті ленд-лиз туралы заңға қол қойды. Сол ленд-лиздің арқасында 41 жылдан бастап 45 жылға дейін мен сіздерге айтайын, қаншама көмек жасалды Совет одағына. Ұшақтардың саны сол ленд-лиз арқылы тапсырылған Ресейге, Совет үкіметіне 22.150. Танктердің саны 10.000. Жеңіл көліктер, джиптердің саны 51.000. Ауыр көліктердің саны 375.000 дана. Мотоциклдардың саны 35.000. Тракторлар 8.000. Автоматтардың саны 12.997. Жарылғыш заттардың салмағы 345.000 тонна. Динамит соның ішінде 70.400.000 фунт. Ол тоннаға аударатын болсақ, 31.000 тонна тағы бірдеңе. Оқ-дары, порох 127.000 тонна. Мысалға қорғасында Қазақстанның 10 оқтың 9-ын қорғасын қазақтар беріп жатса, оқ-дарыны қалған сол әлгі қорғасында ату үшін қолданғаны Американың тарапынан 127.000 тонна. Вагондардың саны 11.000, локомотивтардың саны 2.000-ға жуық. Кемелер, жүк таситын кемелердің саны 90, әскери кемелердің саны 105, торпедолық катерлардың саны 200, сол әлгі кемелерге арналған двигательдердің саны 7.787. Сосын азық түлікке көшейік, айналайындар. 4.500.000 тонна. Ол дегеніңіз не? Ол дегеніңіз осы азық түлік берілмесе, неше түрлі тушонка тағы басқа, қызыл әскерилер біздің бабаларымыз соғыста жүрген аштан өледі деген сөз. Сондықтан мен бұл сіздерге цифрларды неге әкеліп отырмын? Дәл сондай заң Америка құрама штаттары сол 80 жылдан кейін, соғыстан кейін міне қайтадан қабылдап жатыр. Ол деген қару-жарақтың неше түрін Украинаға жеткіземіз деген сөз.
қаншама соғыс болады, соншама неше түрлі мынау ұшақтар, танкілер, тағы басқа Украина сарбаздарына, жауынгерлеріне керекті қару-жарақ, азық-түлік, тағы басқа нәрсе беріледі деген сөз. Сондықтан ешқашандай тамыз айында Ресей жеңіске жетпейді. Мен ойлаймын, әрине бұл ұзақ ауыр соғыс болады Украина халқы үшін, бірақ оның нәтижесінде Украина халқы, қайсар Украина халқы жеңіске қол жеткізеді. Ресей жеңіледі, Ресей тарайды. Біздің бауырларымыз егемендікке қол ұшын соза алады. Біздің бауыр татарларымыз, башқұрттарымыз, қарашайларымыз, тағы басқа. Сондықтан ешқандай қауіп жоқ. Өкінішке орай кейбір біздің бауырларымыз сеніп қалады, ойбай, Ресей үйтеді, бүйтеді, жеңеді, жеңе алмайды Украинаны. Және бізді айналайындар ұмытпайық. Біз қайсар қазақтың ұрпақтарымыз, батыр халықтың ұрпақтарымыз. Мейрам қой бағып жүрген елміз, бірақ та егер біздің елімізге күн туса, онда әр қазақ батыр болады. Әр қазақ өзінің алақандай жері үшін өзінің жанын беруге дайын. Сондықтан жеңілдікпен ешқандай Ресейдің жауынгерлері біздің жерімізді басып ала алмайды. Оны да Кремльде отырған оңбағандар түсінеді. Өздеріңіз білесіздер, мынау Ленинмен қатар кезінде, олар соғыс кезінде біздің бабаларымыз қайсарлық танытқан. Біздің бабаларымыздың арқасында Мәскеу аман қалған. Тағы да басқа батырлық жасаған, қаһармандық жасаған біздің бабаларымыз. Сондықтан бізде де, Құдайға шүкір, ондай батырлар жоқ емес бар. Сондықтан оның бәрін ескере отырып, анау бункерда отырған Путлер Гитлермен тең, аузына келген көпіреді, ойына келген істейді, бірақ та оның басқа жолдары қалған жоқ. Өйткені бүкіл әлемнен таяқ жеп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, қазір Украинаға көмектесіп жатқан кемінде 40-50 мемлекет бар. Коалиция, қару-жарақ, тағы басқамен көмектесіп жатқан. Ол 50 мемлекеттен бөлек өзіміздің ел сияқты, міне білесіздер, мынау 4 айдың ішінде біз 6 үлкен транспорттық ұшақ гуманитарлық көмек жібердік. Одан қалды бірнеше миллион доллар біздің азаматтарымыз жинап, қаржылай да көмек жасады. Сондықтан тек қана біздің ғана ел емес, басқа елдерде көмек жасап жатыр. Дәл сондай. Әзербайжан бауырларымызда, Гүржістанда, тағы басқа елдер, Европа елдерін айтпағанда, Ұлыбританияны айтпағанда. Сондықтан сол көмектің нәтижесінде Украина жеңеді. Ресей ыдырайды. Ресей ешқашан Қазақстанға шабуыл жаса алмайды. Сондықтан соны ескеріп жүріңіздер. Бүгінгі эфирға шыққан себебім осыған байланысты. Осы видеоны егер қолыңыздан келгенше таратыңыздар неше түрлі чаттарға, әлеуметтік желілерге. Қазақстан ешқашан жеңілмейді. Украина жасасын, Қазақстан жасасын. Алға.